еліміздегі шайбалы хоккейдің отаны Өскемен. Халықаралық ареналарда жұлдыздай жарқырап, әлемдік додаларда олжа салған талай саңлақ Өскемен хоккей мектебінен түлеп ұшқан. Бұл дәстүр әлі күнге дейін үзілмей жалғасып келе жатыр. Қазақстан хоккейінің тарихы өткен ғасырдың 50-ші жылдарынан бастау алады. Алғашқы республикалық чемпионат Алматы қаласында өткен. Оған республиканың әр түпкірінен 6 команда қатысты. Олардың қатарында Кендалтайдың спортшылары да болды. Шығыстың намысын қорғаған хоккейшілер сол дүбірлі бәсекеде жеңіс тұғырынан көріне алмағанымен одан кейінгі жылдарда үнемі топ жарып жүрді. 1958 жылы Өскемен хоккейшілері бірінші болып еліміздің аймақтық біріншілігінде жеңімпаз атанды. Сол жылдан бастап қатарынан бірнеше жыл бойы Өскеменнің торпедасы жеңіс тұғырынан түспеді. Осының арқасында Кендалтайдың өңірінің спортшылары республика атынан КСРО-да өткізілген чемпионаттарда өнер көрсетіп, қазақтың атын бүкіл кеңес одағына танытып жүрді. КСР байрағының астында өнер көрсеткен торпедо командасы 1958 жылы Таллинде өткізілген одақтас республикалар турнирінде шеберліктерін паш етті. Келесі жылы қазақ хоккейінің саңлақтары Минск мен Тагилде өткен турнирде жоғарғы деңгейде ойын өрнегін көрсетті. 1959-1960 жылдары торпедо командасы бүкіл одақтық біріншілікте алғашқы ойын өткізген. Бірте-бірте хоккей ойыны қазақ жерінің бүкіл аумағына таралды. 1964-1965 жылдары торпедо командасының КСРО біріншілігінің асанатына енуі қазақ хоккейі дамуындағы жаңа кезең еді. Алғашқы ойын 1964-65 жылдардың кезеңінде өткен. Сол кездегі біліктілігі мол КСРО құрамындағы әлем чемпионы, спорт шебері атақтарын еншілеген білікті бапкер Юрий Баулиннің зор еңбегін атап өткен жөн. Оның басқаруымен торпедо командасы 1967-1968 жылғы кезеңде А санатындағы бірінші топ командалар арасында күміс медальға қол жеткізген. Ұзақ уақыт бойы бұл көрсеткіш шеберлер арасында үздік деп танылып, қазақ атын бүкіл кеңес одағына асқақтатқан болатын. Осындай жоғарғы жетістіктерге жеткен Өскемен хоккейшілеріне арнап 1969 жылы Шығыс Қазақстан облысының орталығында 5200 орындық Зәулім спорт сарайы салынып, жанкүйерлерге есік ашады. Бұл оқиға торпедо ойыншыларын шабыттандырып, одан әрі жоғарғы нәтижелерге жетуге қанаттандыра түседі. 1979 жылы өскемендік торпедоның жас хоккейшілері КСРО чемпионатында алтын медальді қоржынға салады. Өскемендік жастар кеңес одағының аумағында ұйымдастырылған турнирлерде үздік ойын көрсетіп, команданың үздік түлектері жоғарғы лигада ойнауға мүмкіндік алады. Оларға КСРО-ның түрлі командаларынан шақырту түсіп жатты. Мысалы, Виктор Шкурдюков 1978 жылы Канада елінде өткен жастар арасындағы әлем чемпионатында чемпион деген атаққа қол жеткізген. Екі жылдан кейін мұндай атақты Михаил Панин мен Алексей Беев салады. Ал 1983 жылдың көктемінде Норвегия астанасы Осло қаласында өткен Еуропа чемпионатында Устинка командасының түлегі Алексей Грищенко үздік ойыншы ретінде танылады. Сондай-ақ КСРО спорт шебері олимпиада чемпионы Борис Александровтың отанына оралуы қазақ хоккейінің дамуына зор ықпал етті. Еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін де өскемендік торпедоның жеңісті жолы жалғасын тапты. Дегенмен 90-шы жылдары Өскеменде хоккей қиын кезеңдерді бастан өткерді. Ойыншылар айлап жалақ ала алмай жүрді. Спорттық киімдер мен құрал-жабдықтар ескірді. Спорт сарайының жабдықтары да тоза бастаған. Дәл осы қиын қыстау кезеңде торпедоның кейбір мықты ойыншылары клубтан кетіп, ресейлік командаларға ауысуға мәжбүр болды. Алайда Өскемен хоккейі бұл қиындықты да еңсере білді. 1999 жылы Шығыс Қазақстан облысының басшылығы Алтай торпедо кәсіби хоккей клубы және Қазцинк ашық акционерлік қоғам арасында Өскеменнің командасы мен спорт сарайын Қазцинкке беру туралы үш жақты келісімге қол қойды. Содан бастап Өскемен командасы Қазцинк торпедо атауын алды. 2000-2001 жылы маусымда Борис Александровтың басшылығымен команда Ресейдің ашық біріншілігінің Сібір қиыр шығыс аймағының бірінші лигасында бірінші орынға ие болды және Ресей чемпионатының жоғарғы лигасында қайта көтерілді. 2001 жылдың жазында спорт сарайы толығымен қайта құрылды. Негізгі мұз айдыны мен жаттығу мұз айдындары іске қосылды. Сарайдың сыртқы түрі жаңартылды. Сөйтіп Өскемен хоккейі
қайта түледі. Шығыста шыңдалған хоккейшілер ұлттық құраманың жейдесін киіп, байрақты бәсекелерде Қазақстанның намысын абыроймен қорғады. Тарихқа жүгінсек, егемендік алғаннан кейін шайбалы хоккейден Қазақстан құрамасы Қысқы Азия ойындарында 2 мәрте чемпион атанды. Қыздар құрамасы да Қысқы Азия ойындарының чемпионы болды. Осы жылдар моғдарында Өскемен хоккейінің даңқты дәстүрі үзілмей жалғасын тауып келсе, оған бірінші кезекте өңірдегі бас буынды тәрбиелейтін спорт мектептерінің қосқан үлесі зор. Жыл сайын өткізілетін жұлдызша алтын шайба турнирлерінде шар болаттай шыңдалған қаншама өрен кейін торпедоның жейдесін киіп кәсіби клуб сапында өнер көрсетті. Бұған дейінгі жылдармен салыстырғанда кейінгі кезде өңірімізде, оның ішінде Өскемен қаласында шайбалы хоккейдің дамуына көп көңіл бөлініп жатыр. Бұрын қалада мұз айдындары аз болатын. Қазір Өскеменнің өзінде ғана 2 хоккей модулі мен спорт сарайы жұмыс істеп тұр. Оған қоса қаншама мұз айдындары бар. Менің шәкірттерімнің ішінен жоғары деңгейде өнер көрсетіп жүрген хоккейшілер аз емес. Солардың ішінде Леонид Метальниковты ерекшелеп айтуға болады. Ол қазір құрлықтық хоккей лигасында ойнап жүр. Сол сияқты еліміздің мықты клубтарында өнер көрсететін Дмитрий Гренц, Алихан Асетов, Богдан Белоконский қатарлы шәкірттерімді де мақтанышпен айта аламын. Бұлардың бәрі де Өскемен хоккей мектебінің түлектері. 2011 жылы Өскеменде спорт сарайы күрделі жөндеуден өткізіліп, 2 хоккей модулі салынды. Сондай-ақ Алтай, Глубокое, Шемонайха аудандарында Риддер қаласында хоккей корттары салынып, осы спорт түрін дамытуға басымдық берілді. Нәтижесінде жыл сайын өтетін жұлдызша турниріне облыстың аудан қалаларынан көптеген командалар қатысуда. Сонымен қатар облыс орталығында кейінгі 2 жылдан бері алтын шайба турнирі қайта жаңғыртылып, мектеп оқушылары арасында өткізіле бастады. 2022-2023 жылы аула клубтарының командаларын жинап, 2 жас аралығында жарыс ұйымдастырған болатынбыз. Сол кезде 9-10 сынып оқушылары арасында 8 команда жиналды. Одан 7 мен 8-ші сынып оқушылары арасында 10 команда жиналып, тартысты бәсекелі ойындар болған болатын. Ол лига ретінде айналмалы. Ол 2022 желтоқсан айы мен 2023 наурыз айы аралығында болды. Оның жеңімпаздары мен жүлдегерлері, бірінші мен 2-ші, 3-ші, 4-ші орын алғандар арнайы кубок өткізген болатынбыз. Өзіміздің дворецте. Сол жерде өткізіп, жаңағы жеңімпаздар мен жүлдегерлерді ақшалай марапаттап, қызығушылықтарын арттырып, сол үлкен шара өткіземіз. Сол шараны міне биыл да қолға алып отырмыз. Кішкене жұмыс жүргізілуде. Мектеп физкультура пәнінің ұстаздарымен әлбетте бүкіл балаларға шығып, сондай жарыстар ұйымдастырып жатырмыз. Енді былай айтатын болсақ, біздің тараптан қалалық біріншіліктер ұйымдастырылады. Жаңағы облыстық біріншіліктерге іріктеме жарыстары, одан бөлек қалалық кубоктар болады. Сонда бізде енді былай қыздар ұлдарды қосқанда 500-ге жуық бала айналысады екен қала бойынша. Солардың арасында әр жас аралығында ұйымдастырамыз. Сол алтын шайбаны жаңарту мақсатында біз міне 2-ші жыл қатарынан қолға алып, енді былтыр кішкене біздің ұйымдастыру жағынан кішкене нелер болды, қиыншылықтар да болды. Сол қазір көп нәрселерді түсіндік, енді соған қазір жақсы дайындықпен бастап алып жатырмыз. Алдымызда Алла қаласа міне осы ертеңгі жұма күні сағат 3-те ашылу салтанаты өтеді. Біздің Қыштыдағы жастар шымауыш ауласында хоккей корпусында өтетін болады. Бүгінгі таңда Өскеменде даңқты хоккейші Борис Александров атындағы спорт сарайы мен 2 хоккей модулі жұмыс істеп тұр. Бұл нысандар жыл 12 ай бойы қызмет көрсетеді. Одан бөлек мектептердің спорт алаңдарында жыл сайын қыстыгүні 25 хоккей мұз айдыны жасалады. Комсомол аралы, Комендантка, Этносаябақ, Алтай стадионы сияқты халық көп жиналатын демалыс орындары мен тұрғын үйлердің аулаларында да мұз айдындары құйылып, ел игілігіне қолданылып келеді. Аталған мұз айдындарына кіру баршасына тегін. Бұл да шайбалы хоккейдің бұқаралық сипатқа ие болып, аталған спорт түріне деген көпшіліктің қызығушылығын арттыру мақсатында қолға алынған шаралардың бір парасы.
Дегенмен, хоккей қымбат спорт түрі екенін де естен шығармауымыз керек. Мамандардың айтуынша, бір баланы толық экипировкамен қамтамасыз ету үшін 200 000 теңгеден астам қаражат қажет. Ал оған кез келген ата-ананың жағдайы жете бермейді. Сондықтан, хоккейге қызығушылығы бар талантты балалар мүмкіндіктің жоқтығынан тасада қалады. Бір баланың формасы жоқ дегенде 200 000-250 000 айналады. Ол көбінесе спорт мектептерден ақша бөлінбей қалады да, көбінесе ата-аналардың өздері алады. Көп қызығушылығы бар балалар сол жаңағы спорттық формаға байланысты қатыса алмай жатады. Мамандардың айтуынша, кейінгі жылдары шайбалы хоккей секциясына қатысатын балалар қатары азайып кеткен. Айталық, бұдан 10-15 жыл бұрын 100 бала жиналса, қазір олардың қатары 40-50 балаға дейін азайған. Дегенмен, облыс басшылығының аталған спорт түріне ерекше көңіл бөлуінің арқасында балғын хоккейшілерді тәрбиелеуге басымдық беріліп отыр. Қазірдің өзінде Торпедо командасының жас ойыншылары республикалық, халықаралық жарыстарға қатысып, жетістіктерге жетіп жүр. Солардың бірі өскемендік Әмір Қаділбеков. Мен 10 жыл хоккеймен айналысамын. Мені ата-анам хоккейге берген. Және де маған бұл спорт ұнайды. Ол өте динамичный спорт, және де гол соғуға ұнайды.